мас күйінде көлік жүргізіп электр бағанасына соққан жүргізуші анықталды жиырмасыншы тамыз күні сағат түнгі үш шамасында атырау қаласы полиция басқармасының патрульдік полиция батальонының қызметкерлері қабдол көшесінің бойында автокөліктің басқару жүйесін егер алмай жол жиегінде орналасқан электр бағанасына соқтығысқан жүргізушіні анықтады ваз 21-70 автокөлігінің жүргізушісі 1981 мың жылы туған тексеріс барысында ваз 21-70 автокөлігінің 40 жастағы жүргізушісінен ішімдіктің иісі байқалғанм медициналық сараптаманың мен оның орта дәрежедегі мас күйде екендігі белгілі болды қазір соққы салдарынан электр бағанасына келтірілген шығын көлемін анықтау үшін аталған азаматқа қатысты заңды шешім қабылдау үшін іс үш құжаттар жинақталуда жыл басынан бері ішімдік ішкен күйде ұсақ жол көлік оқиғаларын жасаған отызға жуық жүргізуші әкімшілік жауапкершілікке тартылды